Қайырлы күн, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Жақсылық па, жақсы күн ба, жақсы жандар жаныңызда ма? Бәрі аман ба, төртеуіміз түгелміз ба? Осындай сұрақтарды мүмкіндігінше жиі бір-бірімізге қойып тұрсақ, өзімізге қойып тұрсақ, менің ойымша көкейде сол сұрақтардың жауабын табуға деген ұмтылыс, соған арналған күш қуат, ақыл параса, және мидың критикалық ойлау жүйесі, жылдам сіздің өміріңізге жақсылықты ұйымдастыруға деген талпыныс бәрі жүзеге аса бастайды. Сол кезде бәлкім сіздің өміріңізде көркем тұстар көп бола бастайды. Шынменде көркем тұсы көп көре білсеңіз. Солай, құрметті көрермендер, ақыл айтудан жалықпайтын өмір көркем жобасы тікелей эфирде. Біз бүгінде тікелей эфирде тегін тренинг ұйымдастырып, біздің студиямызға жайғасып сұхбат беретін қонақтарымыз, кейіпкерлеріміз арқылы сіздерге инсайттар беруге тырысамыз. Бәрі сіз үшін. Сіз үшін тағы не жасай аламыз демекші. Сонымен достар, бүгін не туралы айтамыз, бір шоу жасап өтейін, ә? 11 жастағы қыздарға салуға міндеттелген адам папилломасы вирусына қарсы екпенің алдын алу жолдары, дайындалу жолдары, салдары, неге қорқады? Осы секілді сізді қауіпсіздікте ұстайтын маңызды сұрақтардың барлығына маманмен жауап аламыз. Онкогинеколог келеді біздің студиямызға. Сонымен ардақты ағайын көптен күткен, асыға күткен, сағына күткен Рамазан айы келе жатыр. Оразаға дейін қандай істерді жасап үлгеру керек? Кімдерге ораза ұстауға болмайды? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілі бізге осы туралы егжей-тегжейлі түсіндіріп айтып береді. Және 6 жасында елімізге көшіп келген қазақтың тілін, әдет-ғұрпын, дәстүрлерін жетік меңгерген Корей этносының өкілі Татьяна Цхай біздің студиямызда қонақта болады. Өмір көркемді тамашалаңыздар. Өмір көркем. Я, құрметті көрермен, 42-тен бастап осы биыл 11 жастағы қыздарға адам папилломасы вирусына қарсы жаппа екпе салына бастайды екен. Бұл вакцинация онкологиялық аурулардың 82% құрайтын жатыр мойны обырының алдын алады дейді. Әлемде жыл сайын жатыр мойны обырынан 350 мыңға жуық әйел көз жұматынын білеміз, Құдай бетін аулақ қылсын. Ал елімізде жатыр мойны обыры әйелдердегі барлық қатерлі ісіктердің ішінде екінші орында тұр. Жыл сайын 1600 жағдай тіркеледі. 500 әйел көз жұмады. Адам папилломасы вирусының емі жоқ, алдын алудың жалғыз ғана әдісі вакцинация. Бұл вирусқа қарсы екпе салу жұмыстары қалай жүреді, вакцинацияның салдары қандай болады, неге дайын болу керек, қандай жағдайда екпеден бас тартуға болады. Осының барлығын бізге онкогинеколог Мадина Советханқызымен талқылап алу керек сияқты. Сонымен біз студиямызда сізді мазалайтын сұрақтарға жауап алу үшін Мадинаны шақырдық. Келіңіз, Мадина ханым. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Тірледіңіз. Сонымен адам папилломасы вирусы. Осы туралы бізге барынша толығырақ түсіндіріп айтып берсеңіз. Енді адам папиллома вирусы ол қазіргі таңда көп таралған. Ол теріде және шырышты қабаттарда орналасады. Сондықтан ең мекендейтін жері және жынысты қатынас арқылы жұғатын кезде теріден теріге. Одан кейін мысалы ауыз қуысында, тыныс алу жолдарында сөйтіп ол тарайды. Сол жерлерде орналасқан. Яғни ол жұқпалы вирус. Жұқпалы вирус өте кең таралған. Өзі пайда болмайды. Өзі пайда болмайды. Ол жынысты қатынас кезінде. Біз жынысты қатынасты классикалық түрде айтсақ, тек қана бұл түрде дамымайды, берілмейді. Яғни адамның жыныс мүшелерін терең қатты жанасу кезінде және де аральды, анальды қатынас кезінде жақында соның бәрінде жұғады. Адам папиллома вирусының көптеген түрлері болады. Бұл ер адамдарға да дәм бе? Ер адамдар, өйткені жыныстық жолмен жұғады ғой. Ер адамдарда да болады, әйел адамдарда да осы адам папиллома вирусы жыныстық қатынаспен жұғады. Түсінікті. Енді бұның емі жоқ. Бұның емі жоқ. Ешқандай да дәрілер, ешқандай да мысалы бат дейміз ғой, биологиялық активті заттар, ешқандай оның емі жоқ. Оның бір емі қазіргі алдын ала профилактика, ол вакцина. Ал
Егер жұқтырған жағдайда қандай қауіп-қатерлер салдары болуы мүмкін? Біз адамға, осы әйелдерді зерттеу кезінде, профилактика, скрининг алдын алу кезінде, 30 жасқа дейін әрбір әйел адам жыныстық қатынасқа түскеннен кейін, олар цитология, яғни скрининг өту керек. Осы скрининг бойынша, егер қандай да бір зерттеу бойынша бізге қорытындысын қараймыз. Егер қорытындысы ұнамаса, оны тереңірек зерттейміз. Яғни адам папилломавирусын тексереміз. Ал 30 жастан кейін ол екеуін бірге тексеру керек. Цитологияны және адам папилломавирусына арналған арнайы осы жағындаламыз. Жыныс мүшесінен жағындаламыз. Сол жағындыға қараймыз. Мен түсінгенім, мен байқап жүрген, бұл тек әйелдерді зерттейді. Әйелдерге міндеттелген. Неге ер адамдарға міндеттеп? Ер адамдарда ол көп кездеспейді. Олар тек таратушы болып қана келеді. Әйел адамдарда жатыр мойнының обырына, қынаптың обырына, вульваның обырына көп осы бәрі ісік алды. Ісік осы обырларды қараған кезде 90% осы адам папилломавирусы бәрінде анықталады. Сондықтан, біз адам папилломавирусын қараған кезде, зерттеп қараған кезде қараймыз. Оның көптеген түрлері болады. Қазір 200-ден астам түрлері бар. Оның бәрі онкогенді емес, бірақ онкогенді түрлерінің өзі екі топқа бөлінеді. Жоғары және төмен. Төмен топтар сүйедер, бородавка, кандилома бар ғой, солар, сондайларды туғызады. Ал жоғары топтар, олар енді жаңағы ісік алдына обыралды, обырға алып келеді. Сондықтан біз осы 16-18 түрін өте қатты қорқамыз. Онда болған кезде бір жылда емес, жылына екі рет тексерілеміз. Содан кейін кальпоскопия деген түр болады. Яғни біз жатыр мойнын қараймыз, жасушасын қараймыз. Жасушасын қараймыз, қандай да бір өзгерістер болса, одан биопсия аламыз. Бір ем болады, және де жатыр мойнының сырты болады, іші болады. Оның сыртында да, ішінде де даму мүмкін. Сондықтан біз қараған кезде қай жерде бізге күдікті аймақ болса, соны кесіп аламыз. Биопсия. Содан кейін қараймыз. Егер сол жерде таза болса, онда адам папилломавирусы кетті деген сөз. Тек қана осындай әдіс қана бар. Түсінікті. Өте бір қауіпті деген. Яғни ол қауіпті. Ол адам жұқтырғаннан кейін бір-екі жылда өзіп кетіп қалады. Адам иммунитетіне байланысты. Егер иммунитет мықты болса, бір-екі жылда ол кетіп қалады. Әрбір жыныстық қатынас. Яғни ағза өзі жоялады. Ағза өзі жоялады. Әрбір жыныстық қатынасқа түскен әрбір адамда бұл болады. Әрбір адамда болады. Бірақ кейбіреулерінде иммунитетті мықты болғаннан кейін ол кетіп қалады. А кейбіреулерінде ары қарай дамып, бір-екі, үш, төрт, бес жыл өткеннен кейін олар қарай ісік алдына алып келеді. Предраков заболевание. Ісікке алып келуі мүмкін. Сондықтан оны бақылау керек. Өзі ата айтып тұрғандай папиллома, яғни көп жақ. Екінің бірінде папиллома бар ғой. Бәрінде папиллома бар. Сондықтан ол жай ғана папилломаның ішінде өмір сүреді, менің түсінгенім бойынша. Иммунитетті әлсіреп, жаңағы иммунитет әлсіреген адам өзі аллергияға да бәріне де жаңа алдына қарсы тұра алмай қалады ғой. Сол кезде вирус оны жеңіп кетеді, түсінгенім бойынша. Адам организм ағзасы өзі жеңіп кетуі мүмкін. Демек, құрметті көрермендер, ең басты бір анық, абсолютті дұрыс жолы ол міндетті түрде үнемі иммунитетті жақсы деңгейде ұстап тұру керек. Әрине, салауатты өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану, дер кезінде дұрыс тап, ұйықтап, дефициттерді баспалмен етіп орнын толтыру керек. Дегенмен, біз енді міндетті вакцина енгізіп жатырмыз. Өйткені бұл әлем бойынша өте кең таралып кеткен вирус, әлем бойынша әйелдердің өліміне себепші болып отырған вирус жаңа. Біз өздеріңізге статистиканы айтып өттік, құрметті көрермендер. Енді бұл 11 жастан бастап. Вакцина. Бұл жерде кез келген ата-ана қорқады. Қыз балаға неге қорқады олар? Қазір мысалы бәріміз интернетпен қолданамыз, еш бір жерде ешқандай дерек жоқ оның жанама әсерлері туралы. Не үшін қорқады? Ол күнделікті өзіміз алып жүрген прививкалар сияқты. Кішкентай кезден бастап балаларды салынады ғой, сол сияқты прививка. Неге бұл жас? Өйткені жыныстық қатынасқа дейін салса, ол организм ағза өзі тұрақты иммунитет қалыптастырады. Болды, осы вакцинаны сал,
болды. Яғни қыздардың етекірі келем дегенге дейінгі мүмкіндігінше, е? Жыныстық қатынасқа дейін, осы уақытта арнай таңдады. Өйткені мәліметтер бойынша 10 жастан бастап басқа шетелдерде жыныстық қатынасқа түскен кезеңдер бар. Иә, сол үшін осы жас аралығын таңдалды. Түсінікті. Өзіңіз білесіз енді қазіргі таңда жалпы кез келген вакцинаға қарсылық білмеймін, қорқып қарау кең тарап кеткен қоғамда. Сондықтан осы сізді шақырып алған себебіміз бүгін түсіндіру жұмыстары, анық-қанығын айтып беру жұмыстары. Кімдерге салуға болмайды? Кімдерге қарсы көрсеткіш бар? Жүктілерге, жүкті кезінде салуға болмайды. Одан кейін осы вакцина компоненттерінде қандай да бір аллергия болса болмайды. Жедел аурулар кезінде, мысалы дене қызу температурасы, одан кейін созылмалы аурулардың өршулері кезінде салуға болмайды. Ал аллергиктер жалпы басқа дүниелерге жаңағы болады ғой, аллергияға төзімсіз адамдар. Оның да аллерголог өздері беру қарау керек, тағайындайды. Содан кейін денесінде қандай да бір жаралары болу, өйткені бұл иық бұлшық етіне салынады. Сол жерде қандай да бір жаралар болса, ол кезде салынбайды. Жанама әсерлер болуы мүмкін, әрбір прививкадан кейін сияқты. Мысалы, бас айналу, дене көтерілу, кішкене әлсіздік болуы мүмкін. Бірақ оның бәрі ең көп дегенде бір 2-3 күнде кетіп қалады. 2-3 күнде әдеттегідей. Әдеттегідей. Бұл енді 11 жастан бастап, осы биыл 42-ден басталады. Иә, жаңа оқу жылында оқушыларға 42-ден бастап салынайын деп жатыр. Қандай вакцина, неше компания, әлі ондай менде дерегім жоқ. Бірақ ата-ананың рұқсатымен бұл вакцина салынады. Рұқсат бермесе, онда салынбайды. Иә, ортақ жаңағы бір ережелерін, нормаларын енгізетін шығар денсаулық сақтау министрлігі. Мүмкін. Сұрақ енді үлкен әйелдерге қатысты. Иә. Бұл вакцинаны алмаған. Бірақ оларда бар болса ма? Адам папилломавирусы? Жоқ, жалпы 11 жастағы балалардан басқа, одан жасы үлкенде. Ондай мен де дерек қарадым, негізі 9-11 жастан бастап салынады ғой, неге үлкендерге салын басқа? Ондай дерек менде жоқ, яғни медициналық сақтау министрлігі үлкендерге айтылмаған, бірақ мүмкін ақыл түрде салуға болатын шар. Кім қалайды салуға, олардың мүмкін салуға болатын шар. Және де адам папиллома вирусы сіздің организмде бар ма, жоқ па, оны алдын ала анықтап керек емес. Бәрібір егер салғың келсе, саласын. Салғың келсе, вакцина. Белсенді түрде бар болса ше? Бар болса да саласын. Өйткені ол кетіп қалады да қайтадан келуі мүмкін. Сен жаңа серіктесіңді ауыстырсаң, ол да келуі мүмкін басқа жақтан. Қайтадан келіп, қайтадан кетуі мүмкін. Вакцина толығымен вирусты залалсыздандырады? Жоқ, ол вирусқа әсер етпейді. Вирус ол өзі ағза, ол өзі шығарады. Ол да ешқандай, бұл вакцинада ешқандай генетикалық материал жоқ, ешқандай да бір организм, мысалы, бәрі қорқады, бедеулікке әкелетін ешқандай материал жоқ. Ол тек қана нәрусте вакцинада. Ол жай ғана вакцина, біздің организмді адам папиллома вирусынан қорғайтын. Мен қазір өзім хирургпын, хирург-онкогинеколог. Қаншама осы жатыр мойын обырын өзім операция жасайым. Сол пациенттер айтады, мен білсем ғой осындай бар болған, қайдан салдыға болады. Өзім қыздарымды басқа жақ Израильге барып алып кеп салдырып отырады. Ол екі компоненттен, қазір біз білмеймін, бізді қандай алып келетін. Бірінші салды, одан екі айдан кейін, ой, алты айдан кейін салынды. Екі айдан кейін салынатын түрлері болады. Вакцинаның, мен айттым ғой, басында жоғары қауіпті, төмен қауіпті деңгейлері болады. Соның ең біз қорқатымыз 16-18 тип. Екі штамдық, ол Цирварикс деген бар, Гардасил деген төрт түр бар, валенттік және Гардасил 9 деген болады. Яғни қаншама түрлерін көп Гардасил 9 салған, негізі тиімдірек көбінен қорғайды. Негізі түсінгенің бойынша жеке клиникаларға барып та ақылы түрге салуға болады? Иә, бірақ бізде Қазақстанда жоқ. Бізде Қазақстанда көп салғысы келеді, сол үшін басқа жақтарға баратты, ақыл түрде сонда не дешевый. Арзан емес. Арзан емес, ол бірталай ақша тұрады, басқа жаққа барып, екі рет барып келеді, сол жақта салдырады.
Тек мектеп жасындағы балаларға ғана, я 11 жастан асқан. Бізде? Я сөйтіп салды. Ал үлкендерге жасыз айтыңыз ғой, үлкендерге қалай не істейміз деп. Олар ақылы түрде өз жауапкершілігіне алып отырып. Түсінікті. Негізі ата-аналар енді жұрт шетелге барып ақылы түрде алып жатқан бұл вакцинадан енді шын мәнінде қымбат болғандықтан емес, олай айтып отырған жоқ, түсініспеушілік болмасын. Шын мәнінде онкогинеколог маманы айтып отыр, құрамында генетикалық жаңағы не жоқ. Иә, генетикалық ақпарат жоқ. Иә. Бедеулікке әкелмейді, тек қана нәруыздан тұратын белок осы. Сол өзіміздің прививка алып жүрген сияқты, прививка алып, өмір бойы осындай тұрақты иммунитет болады. Иә, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жалпы 9 және 14 жас аралығындағы қыздарға осы вакцинаны міндеттеген екен. Әлем бойынша енді қанша әйелдің өліміне себепші болып отырған адам папилломасы вирусы осы бойыңызда қыз баланың әйел адамның бойындағы осы жатыр мойын обыры деген сияқты өзге де ісіктерді белсенді қылып жібермеу үшін, сақтандыру үшін осы вакцина балаға ешқандай зияны жоқ. Ешқандай зияны жоқ. Иә, біздің маман студиямызға келген барлығын нақтылап түсіндіріп айтып берді. Сізге көп рахмет. Рахмет. Иә, өйткені енді кез келген жағдайда менің ойымша ата-ананың уайымы орынды. Ешқандай ата-ана медициналық қызметкер емес. Ешқандай ата-ана жаңа әртүрлі алып қашпа әңгімелерге сенеді. Сондықтан эксперт болмағаннан кейін ауыздан ауызға тараған, бірақ деректердің бәрі қайдан алынғанын білмеймін. Мысалы 125 ел қаз салып жатыр, Жаңа Зеландия, Австралия, олар рак осы жатыр мойын обыр деген көрмейді. Көрмеген оларда дәрігерге келген кезде ондай случайлар жоқ. Ал біз күннен күнге көреміз, және де бір жаман әсері осы жатыр мойын обырының ешқандай да көрсеткіштері жоқ оның. Яғни үшінші төртінші стадиясында ғана білеміз, ешқандай симптоматика жоқ, адам өзін сау деп жүре береді. Құдай сақтасын. Сондықтан жылына екі рет жаңағы міндетті түрде профилактикалық тексерулер, мүмкін бар болса сізге тағайындап отырған нормаларға сәйкес вакциналар сізді қорғаудың ең басты құралы ғана. Қоштасар алдында бір телефон қабылдайық. Я бізге хабарласқан көрменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Алло деп жіберсеңіз, қайырлы күн, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Мен гинекологқа сұрақ қойғым келген еді. Иә, тыңдап отырмыз. Мен қазір жасым 15-те, мен осыдан 6 ай бұрын операция жасаған еді, апоплексия болды. Маған вакцина жасауға болады ма? Иә, болады. Апоплексия деген ол аналық безін ғой. Аналық безіне апоплексиясы. Бұл вакциналға ешқандай қарсы көрсеткіш емес. Вакцина ол жатыр мойнына әсер ететін. Апоплексия ол жаңағы аналық безін операциясы жасалған. Енді ол бірақ 15 жастағылар менің ойымша түсінгенім бойынша өзі жеке клиникаға барып сатып алып. Мүмкін оған мектепте. Иә, мүмкін мектепте қойдыртатын шығар. Ол жағын әлі мен білмедім. Түсінікті. Иә, денсаулық сақтау министрлігі нақты толық ақпараттарды таратады әлі деп сенеміз. Иә, біз вакцинадан қорқып жүрген аналар, әкелер арасындағы қауесет алып қашпа әңгімелерге нүкте қою үшін, түсіндірме жүргізу үшін онкогинеколог маманды шақырған едік. Рахмет сізге. Рахмет. Иә, құрметті көрермендер, бізде аздаған үзіліс, сосын хабарымыз әрі қарай жалғасады. Ардақтыған хабарымыздар қарай жалғастырамыз, тікелей эфирдеміз. Енді бір бұйырса, 11-12 күннен кейін қасиетті Рамазан айы келеді. Барлығымыз оған физикалық, моральдық тұрғыдан, жалпы қай тұрғыдан болса да дайындалып жүрміз. Ел арасындағы әңгіме сөзден естіп жатырмыз, білеміз, бізде дайындық үстіндеміз. Күн сайын өздеріңізге көрсетіп жүрміз, мәзір ұсынып жатырмыз, нутрициолог мамандармен ақылдасып жатырмыз, кеңесіп жатырмыз. Биыл да ораз айында 11 наурызда басталуға дейін ақпаратпен біздің қаруланып алғанымыз артық етпейді. Таным көкжиегін кеңейтіп, білгеніміздің маржан қылып алғанымыз жақсы болады. Сондықтан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы
ораза кестесін жарияламас бұрын дайындықты бастап кеттік. Жалпы хижра жыл санау бойынша қазір Рамазанға дайындық айы өтіп жатыр. Соған орай діни басқарма оразаға дейін істеп үлгеру қажет істер тізімін хабарлады. Сонымен оразаға дейін не істеу керек, нені үлгеру керек, ол туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының шариғат және пәтуа бөлімінің маманы Елбек Тасболатұлынан сұрайық. Елбек Тасболатұлы бүгін біздің хабарымыздың қонағы. Келіңіз, қайырлы күн. Қайырлы күн. Өзіңізді көргеніңізге қуаныштымыз, жайғасыңыз, төрледіңіз. Рахмет. Қош келдіңіз. Рахмет. Сонымен мұсылман бауырларымыз енді 11 наурызда таңертең тұрып сәресін ішіп. Осыған дейінгі қандай әрекеттері міндетті, қалай дайындалу керек, өзіңіз түсіндіріп өтсеңіз. Ең әуелі бізде мына Рамазанның басталуы айдың көрінуіне байланысты. Мысалы, қазір 10 күннен астам күн қалды дейміз. Сол соңғы мына жаңағы Рамазанның кіруі 1-2 күн бұрын болған кезде нақты айтылады. Яғни біздің есепте қазіргі ертеңдері, мысалы, Орта Азия елдері, мүфтияты, ғұламалары келісіп, сол көрінетін уақытта мына астрономиялық есеппен нақтылайды. Сондықтан соңғы жарияланатын алдын ала енді 11 деп айтылды ғой. Бірақ бір күн арысы, бір күн берісі бұл ол болып қалуы мүмкін. Бірақ дегенмен күтілуде өзгеріс болмайды. Сонымен Рамазанға біз енді қалай дайындықта жасаймыз? Әлбетте жылда келетін қасиетті Рамазан айы бәрімізге құтты болсын деген келеді. Дайындығымыз ең бірінші денсаулығын адам бір тексертіп алса екен деген бір не бар. Халыққа айтатын өтініш бар. Өйткені мынау Рамазан кезінде ораза ұстап бастаған кезде әртүрлі дене мүшелері ауырып жатқан және сырқаттанып жатқан байқайды. Әсіресе мына тіс емдеу мәселесі, мысалы, тісінің жаңа бір жерінде не түстім екен, сол бір ақауы болдым екен, сол көбінесе сол тіс дәрігеріне жүгініп жататыны жаңа белгілі болады да. Өйткені көп сұрайды бізден де хабарласып. Ең көп сұрақ сол ғой, тісінде емдеу керек болып қалды, не істеймін деп. Иә. Сондықтан алдын ала сол тісін бір қаратып алып, емдейтін жері болса, ембетіп алса екен. Өйткені білеміз, ораза кезінде мысалы тамақтан бір нәрсе өтсе, ол оразаның бұзылуына себепкер болады. Сондықтан сол бір денсаулық жағын бір нақтылап, қадағалап алса, көрінетін жеріне көрініп, яғни дәрігерлерге қаралып алса жақсы болады. Одан басқа енді дайындық бұл адамның моральдық дейміз ба, немесе рухани дайындығы деп айтсақ болады. Рухани дайындықта оразада енді ашығады адам. Әсіресе мысалы жас жігіттер енді ораза ұстайым деп ниет қылған кісілер болса, бірінші рет ауыз бекітіп жатқан кісілер болса, кішкене алдын ала мысалы бір апта қалған кезде де ораза ұстап көріп, қалай болады екен, соны бір тәжірибе қылып, кішкене негізі ораза ұстаған кезде ол жыл сайын ұстап жүргендер болсын, немесе бірінші рет ораза ұстап жатқандар болсын, қатты әлсіреу немесе бас ауыру кезігетіні бар. Бірақ ол өткінші, өйткені 1-2 сағаттан кейін басы ауырғанын қояды, жаңағы әлсірегені мүмкін қалыпты жағдайға түседі. Сол кезде адам үйреніп кетеді. Алғашқы өзі 3-4 күнде адам бейімделе бастайды. Өйткені жыл бойы мысалы ораза ұстамаған болуы мүмкін әртүрлі себептерге байланысты. Мысалы енді Рамазан оразасы парыз дейміз, бір ай ораза ұсталынады. Сол оразаға дайындық, осы рухани дайындық десек те болады. Адам кейде енді нәпсі дейміз, мына адамның бойында құлқы дейді ғой. Сол құлқы адамды тамақ жеуге шақырады, кейде қатты шөлдеп келсе ашып жіберейінші деген сияқты ойлар салады да. Сондықтан әсіресе сол жас жігіттер, жастар ораза ұстап бастады ма, кішкене қиналғанға ашып жіберуіне болмайды. Өйткені діни тұрғыдан оның үлкен несі бар, жауапкершілігі бар. Жауапкершілік біріншіден ораза бұзылады, екіншіден айтарлықтай себеп болмағандықтан ол кәффарат деген нәрсе бар. Діни құлшылықта кәффарат деген әдейі бұзып қойған үшін, аузын ашқан үшін өтеуім бар. Сондықтан сондай бір жағдайға тап болмас үшін рухани не болса да шыдаймын, бастадым ба шыдаймын. Енді әлбетте денсаулық мәселесі бөлек.
денсаулығына қауіп төніп жатса, ашуы міндет, немесе ашуы керек. Ал енді қауіп болып жатқан жоқ, бірақ жай қиналғанына ашып жіберуге болмайды екен. Сондықтан осы әсіресе жаңадан ораза ұстап жатқандар осы жағына сақ болу керек. Қиналу деген не, қазір біз талқылаймыз, құрметті көрермендер. Бұл жерде дұрыстап бір түбегейлі түсіндіру қажет екенін сезіп отырмыз. Бірінші хабарласқан көрерменімізді тыңдап алайық. Қайырлы күн. Сізді эфирге қостық, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ме? Тыңдап отырмыз, е, айта аламыз. Ораза жайында сұрағым бар еді. Мен оразаны биыл бірінші рет ұстайын деп тұрмын. Менің қолымда, тырнағымда маникюр бар еді. Сосын кірпік наращивание бар. Олар бола ма ораза ұстауға? Дәрет қабылданбайды ғой енді. Енді сіздің ойыңызша жоқ бола береді, ештеңе етпейді деп айтады деп ойлайсыз ба? Әлбетте, мына дәрет мәселесі, ол енді өз алдына бір ғибадат, ол намазға талап етіледі. Сонда мынандай сұрақта бар, осы сұрақтың жалғасы деуге болады. Намаз оқымайтын едім, ораза ұстауыма бола ма деген сұрақтар қойылады. Әлбетте, намаз ораза бес парыздың бірі, әр бес парыздың ішіне кіретін ғибадаттар. Дегенмен әр ғибадат өзі жеке-жеке қарастырылады. Мысалы, ораза ұстайтын адам намаз оқымаса оразасы қабыл емес, ораза ұстамай ақ қойсын деген нәрсе жоқ. Өз алдына парыз болғандықтан, және де сұрақтағыдай, тырнақтың мәселесі, ол кірпіктің мәселесі дәретте қарастырылғанымен оразаға тікелей кедергісі болмайды екен. Сондықтан ол кісі намаз оқымаса да басқа кісілер мысалы, ол ораза ұстаймын деген ниеттенген адам ораза ұстай береді. Мен бірақ білмеймін, біз ниеттенеміз ауызашарда, ауызбектерде, сәйкесінше дұрыс дәрет аламыз. Жаңағы келмен тырнақтың бетін жауып кес келген дүниемен жаңа қазір халал лакбар деп айтып жатыр, оның бәрін білмеймін. Кірпік жабыстырғанда сіздің кірпігіңіздің үстіне бірдеңе жаңағы желіммен жабысады, сіздің тырнағыңыздың бетіне ешқандай су бармайтындай деңгейде ол жабылып қалады. Қалай дәрет қабылданады ол кезде? Жоқ, иә, ол түсінікті, ол жерде мәселе емес, дәрет дұрыс болмайды. Ол да бір ауыздан нәрсе. Ал енді бізде дәстүрімізде, ата-баба дәстүрінде, неге дәреттің ауыз ашардың, немесе ауыз бекітердің алдында дәрет алады, сәресіде мүмкін тұрған кезде дәрет алады, немесе ауыз ашардың алдында дәрет алатын дегені, өйткені бізде ауыз бекіту уақыты мен ауыз ашар уақыты намаз уақытына сәйкестендірілген. Таң намаз бен бесін намаз. Сондықтан жәніндегі ол дәрет біріншіден сауапты болады деп айтамыз. Екіншіден мына намазға сол уақыт, ауыз ашар уақыты мен намаз уақыты бірдей болғандықтан дәрет алады намаз оқитындар. Сондықтан бұл дәретті болу ауыз ашу үшін немесе ауыз бекіту үшін бұл тікелей міндет емес, бірақ сүйкімді амал. Сондықтан бұл кісілерде ораза ұстау үшін тікелей кедергі жоқ. Мен де көпшілік секілді қателесіп ойлап келіппін, дәрет ол ауыз ашуда, ауыз бекітуде міндетті деп. Міне, біз қажет ақпаратымызды алдық. Енді жаңағы ауыз ашып жіберуге қатысты. Шын мәнінде ашығу көп адам ағзада қосымша гормондардың белсенділігін төмендетеді. Мысалы, дофамин, эндорфин көңіл күйге әсер ететін. Адамның жаңағы қарын ашуға байланысты емес, тікелей көңіл күйінің түсуі ол. Стреске төзімділігі ол жаңағы сіздің ағзада ашыққанмен бірге келетін кейбір қажетті жаңағы белсенділіктердің жойылуы, қан қысымын төмендейді деген сияқты. Мысалы, Елбек Тосболатұлы айтып отыр, оразаға дейін, рамазанға дейін ауыз бекітіп көру керек деп. Сәйкесінше сол кезде сіздің эмоционалды тұрақтылығыңызға үйрене бастайсыз. Әйтпесе, оның несі ораза, егер сіз өзіңізді жақсы сабырда ұстай алмайтын болсаңыз. Дегенмен, мысалы, алдын ала дайындықтар туралы тағы бір айтатын болсақ, ол моральдық, жаңағы көпшілік құранды жаттай бастайды, қосымша жаңағы сол кезде Рамазан айында намазға кірсе бастайды, бірінші рет жаңағы сәждеге бас қойып жатады. Тағы қандай дайындықтарды жүзеге асыру керек? Қандай кеңестер бересіз? Мынан оқы, мынан айт, мынан талқыла, бас қос деген сияқты. Қазір енді тәубе кітаптар легі көп шығып жатыр, әсіресе діни кітаптарда да. Мысалы, жаңағы оразаға қатысты, Рамазанның қатысты сұрақ жауап деген діни кітаптар несі бар. Әртүрлі кітаптар бар оразаға қатысты, соның жаңағы өзіне біреуін ұнағанын алып, кішкене бір кітап олды енді көп бет емес, ары кетсе 100 бет шығатын шығар, оны оқып шықса екен. Өйткені ғибадат болған соң, оның өзіндік үкімдері бар. Үкімдері, яғни ғибадатымыз қашан толық болады,
мысалы, ғибадаттың жәлдегі ұстайтын шарттары бар да, жәлде сауап алатын шарттары бар. Дінде осылай бөліп қарастырылады. Мысалы, жеп ішуге болмайды, кешке дейін өзіңді тиюің керек десе, бұл физический тиылым деп айтамыз, денелік тиылым. Ал енді денелік тиылыммен қоса жәлдегі рухани тиылым бар. Мысалы, ораза ұстап жатып, біреуді балағаттасаң, ұрыс керіс жасасаң, жәлдегі біреуді боқтасаң деген сияқты сондай тірліктер бұл адамның сауабын жойып жібереді. Сондықтан мына рухани бұл ғибадат болғандықтан тек қана денелік тұрғыға шектелмей, адам өзін өзі аузын, бос нәрседен көзін, жаңағы құлағын, аяқ қолын, бүкіл денесін күнә істерден, өтірік сөздерден, сондай ғайбаттардан тыйылуын алдын ала дайындаса өзін. Өйткені жаңағы байқамай бір нәрсе қателік жіберіп алып, жаңағы бір күн ашыққаны, жаңағы сауабы жойылып кете ме деген қауіп болмас үшін осылай бір Рамазанға дайындық деген кітаптар бар. Сондай кітаптарды оқып, үкімін оқыса, сауабын толықтай алып, сол бір айда өзгерісін өзі бойынан байқап, сондай мол сауапқа, мол жаңағы пайдаға кенеле ме деген үміт бар. Бізге енді көрермендеріміз толассыз хабарласа бастады. Ниеттеріңіз қабыл болсын, сұрақтарыңызға мүмкіндігінше жауап беруге тырысамыз. Қабылдаймыз. Сізді қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Теледидарды дауысын өшіріп тастай қойыңызшы өтініш. Иә, қайырлы күн. Өшіріп тұрмын. Теледидарды өшіріп. Мен имамға сұрақ қояйын деп едім. Өткен жылы ораза айында ниет салғам ғой, ораза тұтқам, сөйтіп 10 күн қалғанда гастрит ауруы не қылып, сонымен аузымды ашып жүргем. Сонымен енді қазірде сол мазалайды. Сонымен әлі тұта алмай жатырмын, дәрі ішіп сондайларын. Сол қалай болады, қарнымды қалай өтесем, тұта алмай ма ойлап отырмын. Биыл ауыз бекіте алмай ма деп ойлап отырсыз ба? Иә, иә, ауыз бекіте алмай ма. Бірақ өткен жылдан 10 күніңіз қалып қойды, иә? Соған алаңдаулы. Иә, алла шипасын берсін. Бұл жерде мынандай мәселе бар. Көпшілік бұл жерде де шатастырып алатыны бар. Мысалы, ең бірінші денсаулық келмей тұр. Денсаулыққа басым ойда қауіп болса, егер ораза ұстаймын, ұстасам жәнінде денсаулығым нашарлайды, ауруым асқынып кетеді деп басым ой қауіпі болса, немесе сенімді врачтар айтқан болса, ол кезде ол кісі ораза ұстамайды. Керісінше емделеді. Бұл ораза өтіп жатса да, кейін Алла шипасын беріп, иә, жазылғаннан кейін шамасы жеткенше не істейді, бөліп болсын жаңағы ыңғайына қарай қазасын өтей береді. Мысалы, былтырға 10 күн қалып қойды ма, ол 10 күнді шамасы жеткен кезде ауруынан айығып, жазылып кеткен кезде бұйыртса қазасын өтей береді. Ол жерде ешқандай мәселе жоқ. Осы биылғы оразаны ұстай алмауы да дәл солай. Яғни кейін бір Алла өмір берсін, сол мүмкіндік болған кезде өтеп алады. Енді мынандай бір қате тараған бір мәселе бар. Былтырғы енді бір-екі күн қалып қояды әртүрлі себеппен, биыл қалып қою мүмкін. Сол кезде фидиямен өтейді екен деген мәселе қарастырылады, яғни тамақтандыру. Ораза ұстай алмадым, демек мен міскінді тамақтандыруым керек деген сөздер айтылып жатады. Бірақ бұл да негізі барлық адамға қатысты емес. Алдағы уақытта ем алып, ауруынан айығып, ораза ұстаймын деген үміттенген адам тамақтандырумен оразаның орнын баспайды. Оразаның орнын басатын, яғни тамақтандырумен орнын басатын адамдар өмір бақи ораза ұстай алмайтын деңгейдегі адамдар. Қарт кісілер, немесе созылмалы ауру бар, емделу, яғни екі талай болатын, нақты яғни емделмейді деп қазірше енді сондай шешімде болған аурулар болса, сол өмір бақи ораза ұстай алмайтын адамдар ғана не істейді, сол күніне жаңағы фидия береді. Фидия мөлшері бізде алдағы уақытта биылғы бағасы жарияланады. Бұйыртса мына ертеңдері, бүгіндері осындай не болады. Былайша айтқанда мүфтиятымызда осы ораза ағасы жиын болып, нақты бағалары нақтыланып, жақын арада мына ертеңдері ол бақ беттеріне жарияланады. Иә, соңғы ақпараттарды мүмкіндігінше жіберіп алмай, назардан тыс қалдырмай бақылап жүргеніміз жақсы өзімізге. Тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен. Тыңдайық ендеше. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Алматы қаласынан хабарласып тұрмын.
Мен сұрағым, ауыр аяқ кезде, емізген кезде ауыз бекітуге бола ма? Менің енем жылда біресе еміз жатам, біресе ауыр аяқ болып жүремін. 8 жыл болды келін болғалы. Әлі ұстатқан жоқ шы, сол туралы айтсаң толығырақ. Биыл қалай енді, мүмкіндік бар ма сізде? Әлі биыл да бұйырса бір жақсы жаңалықтар ма? Қазір емізем, 5 ай ұсталам бар, бірақ мен өз өзіме сендім да, қиналып бір неғымайтын сияқтымын. Сол туралы толық ақпарат алғым келді. Ең жүп жүрген сияқты ғой мына кісі. Рахмет сізге, сұрағыңызға иә. Иә, әлбетте, бұл көпшіліктен қойылатын сұрақтардың бірі. Бұл жерде де демек, адам жүктілік кезінде немесе бала емізіп жатқан кезде не өзінің денсаулығына, не баланың денсаулығына қорқатын болса, ол кісінің ораза ұстамауына рұқсат. Яғни ораза ұстамау міндет деген сөз жоқ. Бәлкім рұқсат. Яғни не өзінің тәжірибесінен өткен басым оймен зиян көретінін білет, немесе сенімді врачтар айтты. Иә, сенімді врачтар бұл зиян деді. Сол кезде ол ораза ұстамауына рұқсат. Егер денсаулығына сенімді болып, врачтар жаңағы ораза ұстай беруіңізге болады, сізге жаңағы қатері жоқ, сіздің иммунитетіңіз мықты деп айтатын болса, сол сөзбен ораза ұстауына да болады. Бірақ бұл жерде енді әлбетте ененің айтып отқаны балаға уайым орынды, сондықтан менімше сенімді врачтармен ақылдасқан жөн болады. Сенімді врачтар айтты ма, яғни сізге қауіп бар десе, онда ораза ұстамауына болады. Әлбетте енді 8 жыл ол да аз уақыт емес, дегенмен алдағы уақытта балалар өсіп, адам былайша айтқанда ораза ұстауға мүмкіндік болған кезде әйел кісінің сол кезде ыңғайына қарай бөліп те болсын, қатарынан болсын, өз еркімен денсаулығына байланысты қазасын өтеп ала береді. Ол қаза қылғаны денсаулыққа байланысты, емізуге байланысты, немесе жүктілікке байланысты қаза қылғаны ол адамға күнә емес. Кейін өтеп алған кезде де толық сауапты алады. Түсінікті. Тағы бір көрерменімізді қабылдайық ендеше. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Қостық эфирімізге. Сәлеметсіз бе? Теледидардың даусын өшіре қойыңыз өтініш. Айта қойыңыз. Ау. Алло. Ау, ау, естіп отырмыз. Айта қойыңыз. Менде оразаға байланысты бір сұрақ бар. Жалпы мен ораза ұстап жүріп, бетіне крем жақсам, ол сергесі мүмкін, немесе иісі бар жаңағы помадалар жақсам, достарым айтады, ораза бұзылады дейді. Осы сұрақтың осы жағдайда нақтысын қалай жалпы бұзылады ма осы жағдайда ораза? Осы помада бойынша. Иә. Енді помадаға қосымша сұрақ, мысалы қазіргі ауыратын кісілер бар, мысалы спрей қолдану керек болады, мұрын бітеліп қалады, сол кезде мұрынға дәрі шашу керек болады. Кез келген жағдайда да мынадай бір мәселе бар. Тамақтан бір нәрсе өтсе сырттан. Асқазанға жету шарт емес, тамақтан өтуі бізде. Тамақтан сырттан бөтен нәрсе өтсе, сілекей емес. Өйткені сілекей өзіміздің іштен туындайды, сондықтан сілекейді жұта бергеніміздің оқасы жоқ. Ал жәлдегі сырттан бөтен нәрсе, жәлде помада болсын, жәлдегі боянған затының бір бөлігі болсын, спрей сепкен кезде немесе мұрынға дәрі сепкен кезде тамақтан өтетін болса, ол кісінің оразасы бұзылады. Оразасы бұзылады. Әлбетте енді емделмеу керек деген сөз жоқ. Спрей қолдану керек болса, қажеттіліктен денсаулыққа байланысты қолданады. Керісінше міндет десек те болады денсаулық сақтау үшін. Ал енді қажетсіз нәрселерде ол сақ болу керек адам. Сондықтан помада да әсіресе енді әйел кісілерден сұрасақ, ол көбінесе бәрі жұтынып қоямыз дейді. Белгілі мөлшерін жұтынып қоямыз дейді. Ернімізді сәйкесінше ауызға кетеді ол, иә? Кетеді, содан тамаққа өткеннен кейін енді мысалы ол немек оразаны бұзады. Сондықтан қажеттіліксіз оразаны бұзатын нәрселерге жақындамау керек. Жоқ дегенде осы Рамазан айында бір ай сақтық шарасын жасау керек. Және укол. Медициналық екпелер. Иә. Укол бізде жаңағы ине салу, бұл жалпы екіге бөліп қарастырылады. Бұлшық етке салыну және көк тамырға салыну. Бұлшық етте мына жаңағы тістің несіне де салу, жалпы бұлшық ет болғандықтан жалпы бұлшық етке салынған укол оразаны бұзбайды. Ал енді көк тамырға салынған укол екіге бөліп қарастырылады. Біріншісі азық болатындай укол. Яғни тамақты жеп ішкендей қуат беретін укол. Сондай күшті қуатты витаминдер болса, ол көк тамырға салынғаннан кейін сол қуат тамақ жегендей қуат беретін болса, оразаны бұзады.
Бұл емдік шара болғандықтан істеуіне болады, бірақ бір күн қазасын өтеп береді. Бірақ уколдың көбісі, енді қарап отсақ, ол ауруды басу үшін. Әртүрлі ауруларды басу үшін, немесе алдын алу үшін салынады. Ол қуат бермегендіктен, көп уколдың түрі қуат бермегендіктен, ондай қуат бермейтін укол оразаны бұзбайды екен. Түсінікті, иә, тамшылату арқылы қабылдайтындар көбіне жаңағы қосымша дәрумендерді ауыз бекіткен кезде тоқтата тұру керек дейсіз ғой. Енді бұл жерде сөзіңіз ауызыңызда, бұл жерде енді меніңше неден сұрау керек? Дәрігерлерден. Мына қуат бере ме, жоқ па? Өйткені біз өз басым мен толықтай ажырата алмайды екен да. Мысалы, капельницамен алса ол қуат беретіндей ме, әлде көбісі қуат бермейтіндей деп естігем. Енді сондықтан мамандардан сұрау керек. Және бір телефон қабылдайық, әйтпесе ренжіп қалатын сияқты. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн, айта қойыңыз. Аха. Сәлеметсіз бе, менің бір сұрағым бар еді. Аллергиямен ауырып жүргеннен бір жылдан астам болды да. Менде тамақтың бітелуі, мұрынның бітелуі мазалайды да. Сондай кезде ораза ұстауға бола ма? Иә, сұрағыңыз түсінікті. Мұрын бітелуі енді тікелей оразаға қатысы бар ма? Егер мұрынға дәрі шашу керек болатын болса, жоғарыда айтып өткеніміздей, егер сол шашылған дәрі тамақтан өтетін болса, ол кезде ораза бұзылады. Сондықтан осы спрейді болсын, мұрынға дәрі шашуды болсын, сол ауыз бекіткенге дейін қолданса, немесе ауыз ашқанға дейін қолданса, нұр үстіне нұр болады, егер шыдай алса. Егер шыдай алмаса, бұл қажеттілік, енді одан кейін Алла денсаулық берген кезде қазасын өтеп беру керек болады. Негізі мүмкіндік болса, енді өз білгенімен бөлісейін, аллергиялық осындай спрейлерге тәуелділік қалыптасып кеткен болу керек. Тәуелділік қалыптасқан кезде кейде тіпті 6 сағат сайын себу керек болып қалады. Бірақ осы тәуелділікті жоюдың мүмкіндіктері бар. Сіз аллерголог мамандармен ақылдассаңыз болады. Сіз күніне бір-ақ рет себетін спрейлер болады арнайы, бір күнге жаңағы жарамды. Сондай дүниелер тауып алуға болады деп ойлаймын, иә. Рахмет сізге. Менің ойымша енді адамдардың бойында жаңағы ниеттілердің көкейінде сұрақ өте көп, бірақ бізде уақыт осы шектеулі. Елбек Төлебекұлы, сізге көп рахмет. Ниет қабыл болсын. Рахмет. Иә, бастысы тілектеріміз қабыл болсын, күш-қуатымыз көп болсын, сабырмен әдемілеп сол күткен Рамазан айына жетейік. Төрт көзіміз тіке. Рахмет сізге. Иә, Елбек Тасболатұлы бізде барлық сұрақтарыңызға жауап берді. Бізде аздаған үзіліс, сосын хабарымыз жалғасады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше елімізде 124 ұлт өкілі өмір сүреді екен. Олардың 0,6% кәрістер. Өзбекстанда Корей отбасында дүниеге келген Татьяна Цхай 6 жасында Қазақстанда қоқыс аударып, қазақ мектебінде оқып, қазақ халқының әдет-ғұрпын, дәстүрлерін жетік меңгерген. Кешірім сұраймын. Бес тілде еркін сөйлейтін Татьяна бүгін енді біздің студиямызға қонақ болып келіп отыр. Татьянаның айтар әңгімесі өте көп екен, ендеше тыңдайық. Қайырлы күн, Татьяна, келіңіз. Таня ханым десем дұрыс болам екен. Сәлеметсіз ба? Шашыңыз қандай? Рахмет. Қалыңыз қалай? Қош келдіңіз. Рахмет. Өте қуаныштымыз. Сәлеметсіз бе? Сонымен ол қандай бес тіл? Бес тіл? Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын, қытай және корей тілі. Корей тілін білесіз? Енді онша суда емес, бірақ сөйлейміз. Енді мен өзім Қызылорда жерінде туып өскем. Ол жақта сіздің туыстарыңыз өте көп. Қалжындаймын. Кәріс халқы өкілдері өте көп. Өте көп, иә. Иә, бірақ көпшіліктің кәріс тілін білмейді. Тіпті орыс тілін білмейді. Көбіне тек қазақша сөйлейтіндер бар да. Біздің Қазақстандағы кәріс халқының өкілдерінің арасында осы кәріс халқым кәріс тілін білмеймін дегенді көп естимін. Сіз арнайы үйрендіңіз бе? Мен арнайы үйрендім және үйде менің атам ол оңтүстік Кореядан шыққан келген, қоныс аударған. Біріншіден ол Ресейге қоныс аударған, сосын Қазақстанға келіп, сол жерде жанұя құрған. И ол кішкене енді ол орысша білген жоқ, ол тек қана корейше сөйледі, и бізбен, немерелермен ол сөйледі корейше. Содан мен кішкене түсінем, сосын мен арнайы курстарға барғанмын. А көбінесе үйде біз орысша сөйледік.
Yeah, біз енді корейлік дорамалардан, жалпы кәріс, оңтүстік Корея мәдениеті әлемде қазір кеңінен танымал, сондықтан сол тәсілдер арқылы біз естейміз көп, кейбір сөздерін білеміз, өте тәтті тіл, әдемі тіл. Нәзік, нәзік тіл. Иә, құлаққа өте жағымды естілетін. Жалпы кәріс мәдениетін көпшілік айтып жатады, қазақ мәдениетімен ұқсас тұстары өте көп деп әйтпесе, әсіресе отбасы идеологиялық дәстүрлерде келісесіз бе осымен? Иә, келісемін, себебі және келісетін жағым ол тіл өте ұқсас. Сөздері емес, енді құрамы, тілдің құрамы өте ұқсас. Бастауыш, баяндауыш орындар тұрғы. Иә, тұранды оның құрамы, және мысалы сөз туындайды ғой, жалғаулар, ол жалғастыра береді бір-біріне. Түбірі және жырнақ жалғаулар, иә? Иә, жырнақ жалғаулар ол құрамы, құрамына байланысты, олар өте ұқсас тілдер. Енді әдет ғұрыптарға келетін болсақ, ол мысалға бізде адамда, Корей халқында үш үлкен сондай бір жасына адам толғанда мерекелер бар, мейрамдар. Бір жасына келгенде, сосын 60 жасына келгенде и үйлену тойы. Осы жағынан меніңше ол 60 жасы қазақтарда енді жоқ. Бірақ бір жасқа толғанда да біз өте үлкен мейрам деп санаймыз ғой. Мен ол дәстүрлерді ұқсатқам жа, келін, ене келін қарым қатынастарында. Құрмет. Иә, құрмет көрсету дәстүрлерде, көп мемлекеттерде, көп ұлт өкілдерінен бұл жақсы да жаман да емес, бұл жоқ жай ғана. Бірақ мен кәріс халқының енді біз әрине телеграм арқылы таныспыз. Көп жағдайда мысалы келіндер мен енелер арасындағы иерархиялық байланыс, жақсы коммуникациялық тәсілдер, соның бәрін көріп отыруға болады. Мен сол ұқсастықты байқаймын. Тамаша, ал қазір Қазақстанда немен айналысасыз? Мен қазір логистика саласында жұмыс істеймін. Ол логистика және сауда. Біз құрылыс материалдармен айналысамыз қазір Қазақстанда. Тамаша, және екі баланы тәрбиелеп отырған анасыз. Солай ма? Иә, екі балам бар. Үлкен балам Максим. Бір күлкінішті жағдай болды. Ол қазақ балабақшасына барады. И бір күні ол келіп айтады маған: менің атым Максим емес, дейді. Мен айтам, неге? Мені Максим атама, дейді. Енді қалай айтам саған? Мақсат, дейді. Неге балабақшада балалар айтып келген ғой? Иә, айтқан, сен Максим емессің, сен Мақсатсың. Түсінікті. Негізі, иә, көбіне Максимдер, менің өзімде Максим достарым көп, көбісін Макс дейміз, Мақсат дейміз, Мақсұт дейміз, иә. Мақсұт, иә. Екінші балаңыз? Екінші балам қызым, үште ол. Үште. Оның есімі кім? Ева. Ева, иә? Ол да қазақша сөйлейді балалар, иә? Олар аралас сөйлейді. Қазір балам мектепке барып жүр, ол аралас мектеп. Үш тілде ағылшын, қазақ және орыс тілдерінде оқиды ол. Ал жарыңызбен қай тілде сөйлесесіз? Орыс тілде сөйлесіңіз. Ол Беларусь халқы, иә? Астанада танысыңыздар ма? Иә, Астанада. Айтып беріңізші, қалай танысыңыздар? Қалай таныстық? Біз достар, достарымыз бен достар бізді таныстырды. Беларусь халқы мен жалпы кәріс ұлт өкілі, енді қазақ мемлекетінде танысқан кезде қандай дәстүрлер болады, қандай жаңағы отбасылық мерекелер болады? Отбасылық мерекелер, мысалға, біз... Бұны сұрап отырғаным, сіз мысалы ет асып жеген жақсы көреді екенсіз, сон айтсаңызшы. Иә, мен тіпті қазір. Біз мысалы апта сайын, әр апта сайын ет асамыз. Ох! Бауырсақ, келіңіз, қош келдіңіз. Ет асамыз, бауырсақ шелпек жасаймыз. Аптасын и қонақтарды шақырамыз. Менің достарымның басым бөлігі ол қазақтар. Қазақтар, иә. Жалпы өздеріңіз жақсы көріп кеткен шығарсыз. Ет асып жемейтін Қазақстанда тұратын адам жоқ сияқты. Жоқ сияқты, иә.
вегетарианец өте қиын болуға Қазақстанда. Ол мүмкін емес. Мүмкін емес. Кешірім сұрайым. Тамаша. Ал жалпы дәстүрлерден қай кірігіп кетеді ғой енді халықтардың арасында. Иә, сіңісіп кетеді. Біз мысалы балаға балаларымыздың қырқынан шығардық. 40 күнге толғанда шаштарын кесіп, тырнақтарын кесіп алып. 40 күнге дейін қимадыңыздар? Жоқ, қиған жоқпыз. Қайдан келген ол? Бұл неге? Қазақтардан достарыңыздан естіп алып, осылай дұрыс деп философиясын түсіндіңіздер ғой? Мен түсіндім ол дұрыс екен деп. Ал қарсы халқында қалай негізі? Негізі ешқандай шектеулік жоқ енді. Дүниеге келген. Дүниеге келген. Енді ол адамға байланысты, меніңше. Өзінің санасына қалай, оның қалай жасау өзі біледі ғой. Өз таңдауы, кез келген дүние. Иә, біздің бұл әлемдегі әрбір әрекетіміз ол таңдау. Біз көріп отырған нәтиженің барлығы да ол таңдау. Сіз қай тілді меңгересіз, қай дәстүрді қалайсыз, қай тағамды жейсіз, қандай боласыз, қандай талғамды жұртқа таныта, соның бәрі сіздің таңдауыңыз. Ең бастысы ол таңдау бірлікке, ауызбіршілікке, татулыққа және өзіңді жақсы, бақытты сезінуге арналып жатса болды. Рахмет сізге, Таня. Рахмет. Иә. Сәттілік тілейміз, табысты болыңыз. Балалар аман-есен өсе берсін. Етке шақырыңыз. Мен де сізді шақырамын. Иә, құрметті көрермендер, осылай ауызбіршілігіміз, достығымыз жараса берсін. Өмір көркем болсын. Көпті көрген сайын санамыз кеңейе береді. Соны ұмытпайық. Ертеңге дейін.